иә, біздің мимажай студиямыздың кезекті қонағын, бүгінгі эфиріміздің алғашқы қонағы, ендеше таныстыра өтсем, Бектұрсын Ғалымжан Тәшенов атындағы университеттің проректоры. Қайырлы таң, қош келдіңіз, таңғы көңіл-күйіңіз қалай? Сонау Шымкенттен де ат терлетіп келдіңіз. Қайырлы таң, мынау қасиет әулеті топырағына, мұндағы тұрғындарға сіздерге сәлем беремін. Көңіл-күйім өте тамаша, шақырғандарыңыз үшін рахмет. Бәрекелді. Тамаша, енді Жамбыл шаһарына келуіңізге не мақсатта келіп отырсыз? Жұмыс сапарымен мүмкін соны айтып өтсеңіз бізге. Енді мына сіздердің тақырыптарыңызда өте маңызды тақырып болып отыр. Біз осы Шымкент қаласы мен Тараз қаласы көрші облыстар бір-біріне. Сондықтан да біздің мынау еңбек қатынасымызда, білім-ғылым саласында өзіміз жұмыс істегеннен кейін біздің тікелей осындағы жоғары оқу орындарымен әріптестік қарым-қатынасымыз бар. Мынау жас ұрпақты тәрбиелеуде деген сияқты сол мақсатпен біз осы Тараз қаласындағы әріптестерімізбен тәжірибе алмасу мақсатында келген жағдайымыз бар. Және де екі жақты университеттердің арасында бір-біріне жас мамандарды жіберу, иә, сол мақсатта да келген орнымыз бар біздің. Бәрекелді. Университеттер арасындағы тәжірибе алмасу дейсіз ғой, былайша айтқанда. Тамаша, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Иә, әрине, Тәшенов атындағы университеттің проректор қызметінде жалпы қай уақыттан бері қызмет атқарып келесіз? Иә, жалпы осы еңбек жолыңыз жөнінде сөз қозғасақ. Білім саласындағы. Енді 2001 жылдан бастап еңбек етіп келе жатырмын. Қазір 23 жылдық еңбек жолым бар. Осы уақыттың аралығында мынау университет қабырғасында еңбек етіп келе жатырмын. Негізгі жұмысымды қасиетті Түркістан қаласында Халықаралық қазақтар университетінде бастаған болатынмын. Және де мен сіздерге бөтен емеспін. 2011 жылы осы Тараз қаласындағы Халықаралық қазақтар университеті болған осы жерде. Және де Тараз гуманитарлық инновациялық университеті деген болған. Сол екі университетте екі жыл еңбек еткен болатынмын. Одан Алматы қаласына осы жұмыс бабымен көшіп, 7 жыл Алматы қаласындағы қазақ даласындағы жоғары оқу орындарының қара шаңырағы Абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университетінде 7 жыл еңбек еттім. 2018 жылы осы Шымкент қаласына көшіп келдім. Өзімнің еліме, ол жерде де Шымкент университеті бар. Мынау Өзбекәлі Жәнібеков атындағы Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университеті бар. Сол университеттерде лауазымды қызметтер атқарып, осы 2023 жылдың 4 қаңтарынан бастап осы Жұмабек атындағы Ташкент университетінде осы лауазымда еңбек етіп келе жатырмын. Иә, Жамбыл облысы деп қалыңыз, еңбек өтілім барысындағы осы Жамбыл өңіріміздегі қандай ыстық естеліктеріңізбен есіңізде? Сондай бір аз уақыт қызмет етсек те осы Тараз қаласы ерекше әсер етті. Біріншіден жасыл қала, екіншіден таза қала. Осы бірінші алғаш кіріп келе жатқанда ана аркаларыңыз бар Тараз, сол жерде мөп мөлдір көздің қарасын Тараздан ғана табасын деген жазу болған. Мен ары бері өткенде сол жерден қарап өтем. Дәл қазір келе жатқанда көзім түсті сол жерге. Ол жерде біздің данышпан Абай атамыздың біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос деген сөзін алмастырылыпты. Ол да үлкен сөз. Дегенмен сол алдыңғы айтылған сөз ол да бір келген адамға ерекше әсер беретін еді. Демек, сондай нақыл сөздермен есіңізде қалды? Есімде қалды. Қызықтар бар әрине. Осы жердегі Тараз қаласында халықтың қонақжайлылығы, үлкен-үлкен сондай тәжірибесі мол қызметкерлермен еңбек еттік. Бұл әрине бөлек облыс болғаннан кейін сол аз ғана уақыттың ішінде маған үлкен тәжірибе берді. Одан кейін мен үлкен ортаға түстім. Абай атындағы қазақ ұлттық университет дегеніміз ол Мәлік Ғабдуллин, Сәкен Сейфуллин, Ахмет Байтұрсыновтардың ізі қалған жер. Ол жердегі 7 жылда үлкен маған тәжірибе болды. Сондықтан сол алғашқы тәжірибеміз сыртқа шығу осы Тараздан басталғандықтан маған ерекше ыстық Тараздың топырағы. Тамаша. Қазіргі енді жемісіңіз бұл университеттегі проректор жұмысыңыз, иә, проректор. Осы салаға қалай қызмет атқарасыз, қандай міндеттер жүктелді? Жалпы әлеуметтік және тәрбиесі жөніндегі проректор деп аталады бізде. Жауапкершілік өте жоғары. Университеттің мынау білім алушылар, студенттер, магистранттардың барлығының
тәртібі. Ал енді ол тәртібін біз заманына қарай адамы дейді ғой. Сондықтан да әубастан Әл-Фараби бабамыз айтқандай, ол егерде тәрбиесі дұрыс болмаса, алған білім тек қана кері қызмет жасайды адамға. Адамзаттың қашауы болып шығады. Сондықтан да біз қазіргі заманға сай оларға ұлттық салт-дәстүрден бастап, қазіргі өзіміздің мынау құқықтық сауаттылық жастар. Қазір мемлекет басшысы әрбір сөзінде айтады, жастардың құқықтық сауаттылығын қалыптастырыңдар, қаржылық сауаттылығын қалыптастырыңдар, олардың ақпараттық сауаттылығын қалыптастырыңдар. Тура осы бір үш сауаттылығы төмен жастарымыз қазір көшеге шығып кетіп жатыр, бірақ не үшін шыққанын өзі білмейді біріншіден. Екіншіден алдан қалып жатыр жастардың барлығы. Ақшалады қарызға, оны құтыла алмайды, болмаса әртүрлі SMS-терге алданып қалады қазіргі мынау нет әлеуметтік желі арқылы, мына телефон арқылы көп алаяқтықтар бар ғой. Қауесет пікірлер. Yeah. Мәселен, бүгінгі күнге шейін алаяқтық деген қылмыс бар бізде. Ал қазір жаңа заманның алаяқтары шықты. Ол кім десеңіз, алаяқтықтың жалпы өзі мағынасы адамның сеніміне кіріп жүріп, сеніміне қиянат жасап кету. Ол сеніміне кіру үшін бірнеше уақыт бірге араласу, құрласу. Ал қазір мүлдем сізді танымайтын адам алдап кетеді. Оны қазір интернет және телефон арқылы алаяқтық қылмыстардан жастарды сақтаңдар деп жатыр мемлекет басшысының өзі. Сондықтан ақпараттық сауаттылығын, қаржылық сауаттылығын қалыптастыру арқылы, сонымен қатар біз енді қазіргі қоғамның талабы бұрынғы өзіміздің ата-бабамыздан келе жатқан салт-дәстүр, әдет-ғұрып, үлкенді сыйлау, ата-ананы құрметтеу. Содан бастап біз барлығын ұштастырып, оны өзінің алып жатқан біліммен ұштастырамыз. Мәселен, бүгінгі тақырыптарыңызда қарап отырмын. Еңбектің наны тәтті деген әдемі тақырып көтеріп отырсыздар. Ол еш уақытта құндылығын жоймайды деп ойлаймын. Мәселен, адамзат баласының жаратылысынан бастайтын болсақ, жаратушымыздың өзі бізге еңбек етуді, адал еңбек етуді және де онымен қатар білім алуды жүктеген және міндеттеген. Ал енді адал еңбекпен ешкімнің ақысын жемей кісінің ала жібін аттама дейді ғой қазақта, иә. Адал еңбекпен адамзат баласы сондай абыройға ие болатындығы, сондай бір ізгілік формасы қалыптасатынды белгілі. Ал енді онымен білім ұштасса, ол кезде ол Абай атамыз айтқандай толық адам болады. Мәселен, Абай атамызымыз айтады, сенбе ешкімге тұрса да қанша мақтап, әуре деді ішінен қулық сақтап. Өзіңе сен. Өзіңді алып шығар, еңбегіңнің ақылың екі жақтап дейді. Еңбегі жаңағы жаратушымыздың есімінде ұштасып жатыр, адал еңбек еді. Екіншісі, ақылы ол білім. Сондықтан да қазіргі осы жастарға біз тәрбие бергенде, демек осы жоғары оқу орындарында осы міндет біздің мойнымызда. Біз тура осы ұстаным бойынша жұмыс жасаймыз. Өйткені бізден төлеп ұшып, қолына диплом алып кеткен жастар үлкен өмірге араласады. Олар егер қателік жіберіп жатса, соларға білім тәрбие берген біз жауапты болып қаламыз ол жерде. Егер де олардың бағы жанып, елге қызмет жасап, жаңағы жұлдызы жарқырап жүретін болса, ол біздің имидж. Әрине, әр адам өзіне абыройға жұмыс істегісі келеді, өзінің жұмыс істеген жерін имиджін қалыптастырғысы келеді. Сондықтан негізгі жұмысымыздың бағыты, бізге жүктелетін міндет соларға дұрыс білім беру, жақсы тәлім беру, соларды елге қызмет жасайтын үлкен тұлға болып шығаруға барып жұмыс саламыз. Яғни қоғамда қалыптасып келе жатқан жастар, бұл ұлт тәрбиелеудегі университеттеріңізде қандай іс-шаралар өткізілуде? Енді атап айтатын болсақ, біздің жоғары оқу орнының өзі қоғам және мемлекет қайраткері Жұмабек Ахметұлы Ташенов атамыздың атын аталатын, ол кісіні ел халық білет, қазақ халқы мақтанады. Өйткені қазақ халқын үкіметін басқарып, өз сонда үлкен қызметтен бас тартып, жерді қорғап қалу мақсатындағы ерлігі ол бүкіл қазақ халқының есінде. Сондықтан да біз университеттегі студенттерді сол кісінің жолымен, сол кісі сияқты рухы биік, санасы терең, ойы озық болып қалыптасуға біз күш саламыз. Ең алдымен біз сондай қазіргі кездегі көзі тірі үлкен қоғам қайраткерлері, мемлекет қайраткерлері, ұлы ұстаздарымыз бар ғой қазір әр сала бойынша. Мәселен, 35 білім беру бағдарламасы бойынша
бакалаврлар дайындаймыз, 8 білім беру бағдарламасы бойынша магистранттар дайындаймыз, 2 білім беру бағдарламасы бойынша докторантура ашудамыз қазір. Сонда қарасаңыз, 45 білім беру бағдарламасы бойынша біз сол барлық саланың үлкен ұлы тұлғаларын шақырамыз, ең бірінші 100-100 офлайн негізде шақырып, кездесіп, содан бастаймыз. Және де бірнеше үйірмелер бар бізде. 25 үйірмеміз бар қазір. Сол үйірмелердің ішінде өздерінің жетекшілері тікелей жұмыс жасайды олармен. Ал енді сол жастармен университеттің бір алға қойған нәрсесі, университет басшылығы бір ай сайын тұрақты түрде кездесіп тұрамыз. Активистермен, топ басшылармен, үйірменің жетекшілерімен. Олардың есебін алып, бағыт-бағдарларын көріп, жаңылысып жатқан жер болса туырлап, өзіміздің ойымызды қосып деген сияқты. Енді қазір сіздің сөзіңізге тағы бір мынандай есіме түсіп отыр. 2024 жылдың қаңтарынан бастап ғылым және жоғары білім министрлігі әлеуметтік GPA балл деген жаңа система еніп жатыр оқу процесіне. Ол біздің системамызда болған емес бұрын. Ол не система дегенде, қазір академиялық GPA балл дегенді бәрі біледі. Әркімнің оқыған білімінің деңгейі. Ал енді әлеуметтік GPA балл дегенде, ол балдардың қоғамдық жұмысқа, спортқа, ғылымға, өнерге, осыған тартылып жүрген студенттердің бағалау шкаласы. Демек, толық қамтылатын болады. Толық қамтылады, оқу оның білім деңгейінен бөлек, қоғамдағы оның белсенділігі балл қойылады. Ертең қызыл дипломмен жұмысқа барған күннің өзінде жұмыс беруші бұдан кейін сұрайтын болады. Қызыл дипломмен келіпсіз, үздік, жақсы, демек сіз білімге құштар жансыз, жақсы оқисыз, бірақ әлеуметтік GPA балын жоқ қой деген сұрақ қояды. Әлеуметтік GPA балл оның қоғаммен араласа алады, адаммен тіл табыса алады, субординация ол жерде, әдептілік, соның бар, и қоғамға пайдасы тиетін болашақ, былай тұлға деген көріністі көруге болады. Әрі жарқын болашақтың кепілі. Әрине. Осындай система енгізілсе, мен тіпті қолдар едім. Осы дастархан басында осындай кітапқа көзім түсіп отыр. Өзіңіз таныстыра өтсеңіз, өзіңіздің жазған кітабыңыз ғой. Енді бүгінгі тақырыпқа байланысты болғаннан кейін сіздерге әкеп отырмын. Енді жалпы өзімнің қызметімнен бөлек енді шығармашылығымда бар. Ең алғашқы кітабым ол ұстазға құрмет мәңгілік болған. Өзім мектептегі ұстаздарыма, көзі тірісі бар, басқасы бар. Менің өмірімдегі барлық ұстаздар дәріптелген. Екіншісі Алтын ұя деген кітабым сол білім ордасына. Енді үшінші мынау Анам ердінің құдіреті. Енді айтып отырсыздар қазір еңбектің наны тәтті. Жалпы біз не үшін еңбек, адал еңбектен білімді не үшін бізге жүктейді, не үшін міндеттейді, сөзім басында айттым. Өйткені біз жарық дүниеге келгеннен кейін бізге сана берілген әрқайсымызға. Сол сананың арқасында бізге ешкім айтпаса да сөйлемесе де біз анамыздың омырауына жабысып, біз ары қарай нәр алуға әрекет жасай береміз. Ол бізге табиғаттан берілген нәрсе. Сондықтан біздің тіршіліктегі ең еңбегімізге жарайтын негізінде ана. Біз тәрбие бергенде де мен өзімді сабақта беремін, Қазақстан Республикасының конституциялық құқығы пәнінен беремін. Заңгерлерге былай түсінсіздер, мықты заңгер болу үшін заңды білу керек, тарихты білу керек, дінді білу керек, әдет құрып білу керек, мықты филолог болуыңыз керек. Сонда ғана сіз мықты заңгер боласыз, адамның тағдырына байланыса аласыз деп. Сонда біз ана құрметтеу, өйткені адамды дәрменсіз күйден сондай керемет азамат жағдайға дейін жеткізетін ана, ал оның да қайтарымыздар жасауларыңыз керек деген нәрсе. Ал біздің конституциямызда мына балаға қарау, ата ананың жауапкершілігі толық жазылған. Бірақ ата анаға қарау деген заңда жоқ мәселен. Бірақ ол біздің салт дәстүрімізде әбден бар. Ата ананың жыны болса байлап бақ дейді. Оларға үф деме дейді мәселен. Сондықтан осы жерде біз жастарға да үлгі болсын деген ретте мына ана мейірімнің құдіреті. Қарап тұрсаңыздар, тәлім тәрбиенің бәрі осы мейірім шапағаттан төгіледі. Өйткені біздің өсіп өніп жер бетінде мол нығметке бөленіп жатқанымыздың өзі жоғарыдан жаратушымыздың мейірім шапағаты. Ал біздің толыққанды адам болып қанымыздың, сүйегіміздің, ақыл санамыздың, денсаулығымыздың мықты болу, қалыптасу тікелей анамызға байланысты. Сондықтан осы жерде ана мейірімнің құдіреті деп кітапты сіздерге мына тақырыпқа сай болғаннан кейін, өз авторлығымнан болғаннан кейін сыйға тартсам деп алып келіп отырмын. Рахмет. Сондықтан сонымен қатар енді мынау Ташкент университеті атауын атап жатырмыз. Сондықтан мына Ташкент университетінің атынан, басшылықтың атынан
мына блокнотты да сізге сізге сыйға тартқым келеді. Бәрекелді, рахмет. Я бүгін олжалы болып отырмыз. Енді мына қарындасымызға мына Ташкент университетін еске түсіріп, ия, мына кофе ішіп, шай ішіп отырсыздар. Енді тек қана кабинетте емес, жол жүрген кезде мына термос Ташкент университетіндегі. Бәрекелді. Спортпен айналысқанда өте қолайлы болады. Сау боласыздар. Қандай тамаша, бірге алып жүргенге. Мынау біздің талапкерлерге арналған ақпаратымыз. Осының ішінде қысқаша ғана жамен айтып кеттім, иә, 45 білім беру бағдарламасы бойынша мамандар дайындаймыз. Енді ерекшеліктеріңіз не деген сұрақ барлық жерде болады. Біз көп салалы білім беру мекемесі болып танымамыз. Бізде мұғалімдерді дайындаймыз, сосын заңгерлер, экономистерді дайындаймыз. Мына ақпараттық технология, IT бағытында да мамандар дайындаймыз, және ауыл шаруашылығы бағытында мамандар дайындаймыз. Енді бізді тыңдап отырған талапкерлер болатын болса, біз қалай қызықтыра аламыз? Біз мына Израиль, Греция, Бельгия, Ұлыбританияның үлкен-үлкен Афина университеті деген бар, мәселен, бірнеше ғасырлық тарихы бар. Ұлыбританияның бірнеше жоғары оқу орындары бар. Сол университеттермен біз академиялық мобильдық қос дипломдық бағдарламамен келісімге отырғанбыз. Ол отырғаннан кейін ол міндетті түрде жүзеге асырады. Бізге түскен студент шынында да жай өзіміз қозғап отырғандай білімді және де спорт, өнер, қоғам жұмысқа белсенді, еңбекқор ғой, бір сөзбен айтқанда, еңбекқор болатын болса, бізге сол студенттің білімділігі мен білімге құштарлығы мен еңбекқорлығы біз үшін жетеді. Бізге араға ешқандай оның ата-анасының өтініші, басқа достарының өтініші керегі жоқ. Біз сол студенттерді іріктеп, жаңа аталған алыс шетелдік жоғары оқу орындарына академиялық мобильдікпен жібере аламыз. Ол жақта ол бір жыл оқиды, сөйтіп қайтып келіп өзімізде жалғастырады. Қазіргі мына болашақ бағдарламасы тоқтатылған, ол осындай қос дипломдық бағдарламаға ауысқан қазір мемлекет тарапынан. Сонда ол екі жақтың дипломын алып шығады. Ташкент университетінің дипломы және Ұлыбританиядағы тәжірибе алмасып келеді. Екі жақтың дипломын алады. Оның дәрежесі бүгінгі күнге дейінгі келген болашақ бағдарламасымен оқып келген балалардың дәрежесіне теңестіріледі. Сол жағынан біз қызықтыра аламыз. Ал енді барлық университеттер өздерінің жақсы жақтарын айтады, жатақхана жағы, әскери білім алып шығатын ол жерде звание алып шығатын жағы, студенттік ортада коворкинг центр сол жерде, ол нәрсенің барлығы бізде қалыптасқан. Шымкент қаласының орталығында орналасқанбыз. Нақты айтатын болсақ, 90 Қонаев көшесінің бойында, тура осы күре жол, үлкен жолдың бойында осымен барсаңыздар тіке кездестіруге болады. Қасында парк бар, студенттік саябақтар бар, және де мега, Шымкент плаза деген нәрселер қазір жақсы қызықтырады ғой жастарды. Сондықтан барлығының ортасында орналасқан. Профессор оқытушыларға қатты талап қойылады. Біздің университетіміздің негізін қалаушы бар ғұмыры білім, ғылымда, спортта өткен академик танымал тұлға Оңалбай Аяшев деген кісі, ұлттық ғылым академиясының академигі. Ол кісінің талабы мынау: жақсы оқитын студент, еңбекқор студент университеттің ең мықты, ең абыройлы тұлғасына айналу керек болды, принцип сол. Ал енді қызметкерлердің арасында еңбекқор қызметкер бар субординация сол кісіге қарай бұрылу керек деген нәрсе бар. Басшылар еңбекқор қызметкерді қатты бағалау керек. Үнемі ардақтап отырады дейсіз. Үнемі ардақтап отырады. Сондықтан да осындай принципте Жұмабек Ташкент университеті жұмыс жасайды. Бәрекелді, тамаша. Енді осы орайда уақыт тауып келгеніңізге көп-көп рахмет. Алдағы жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Осындай айтар ақылыңыз көп болсын, жұмысыңыз үнемі алға баса берсін деген қосарма тілегіміз бар. Біздің әулетті атырғандар үшін танымдық ақпаратпен бөлісіп, сіңбелі сұхбат болды деп ойлаймын. Енді ортадағы камераға қарап, таңғы тілегіңіз болса. Жамбыл жұртшылығына, мүмкін талапкерлерге. Құрметті қазақстандықтар, құрметті қасиетті қазақ хандығының туы тігілген әулетті атырғандары, құрметті әріптестер, студент жастар. Жалпы биыл бүгін қасиетті жұма күні сіздермен сұхбаттасып отырмыз. Күндердің сұлтаны дейді, оны бәріміз білеміз, иә. Айлардың сұлтаны, қасиетті оразаның өзі жұма күні келді биыл. Қарап тұрсаңыздар, мынау оған дейін қадір түні де жұма күніне келді, айтта жұма күніне келді. Сол бір жұма, биылғы жұмалар сонда есте қалып, мінекей бүгінде сіздерге жұмамен күні келіп отырмын. Осы сіздерге келген кезде мен кеше ғана Орал қаласына 3-4 күндік сапарға барып, Шымкент қаласында 5 университет бірігіп, 5 фурамен керекті заттарды апарып, өзім бастап бардым, сол жолмен жол азабын тартып,
сөйтіп көзден көріп, соны табыстап оралдықтарға. Сосын бір тәулік сол жерде қызмет жасадық, су бөгетін жасадық, сол жерде қаптадық, құм тасыдық дегендей. Содан шыққан сапарым Оралдан Шымкентке бері қарай осы сіздерге келіп отырмын. Негізінде өткен жұма күні осында келеміз деп ниет еткен едік. Оған Оралдағы мәселені білесіздер батыста. Оны айтып отырғаным, осы таңғы тілекте қасиетті жұма күні еліміздің батыс және де солтүстік өңірінде төтенше жағдайлар жарияланған облыстарға біз жақсылық тілейміз. Қазақстан халқы сіздермен бірге. Алла қаласа, ол жерінде беті қайтады, мемлекет оны еңсереді. Және де біз оралдықтарға уәде беріп кеттік. Су қайтқаннан кейін біз профессор оқушылар құраммен студенттік жасақтармен кеп көмектесеміз деп. Сондықтан да біз осы Таразбен де көрші облыс ретінде әр уақытта сіздермен біргеміз. Рахмет. Рахмет сізге үлкен. Осындай Рауан бағдарламасының төріне табылғанға сізге шығармашылық табыс, бүгінгі күніңізге сәттілік. Рахмет. Иә, қадірменді көрермендер, еліміз аман, жұртымыз тыныс болсын, әрқашанда бейбіт заманда өмір сүруді бізге нәсіп етсін. Енді осы бір керемет көңіл күйде дейміз ғой, жалпы көрермендердің көңіл күйлерін одан әрмен көтеру мақсатында біз келесі кезекте әсемді де әнге береміз. Теледидар алдынан алсын.